Ел үкіметі 2019 жылы қабылданған қаулыға сәйкес, биылғы 1-ші қыркүйек пен 30-шы қазан аралығында 3-ші кезекті ұлттық санақ өтеді. Мерзімі 2 бөлікке бөлінген науқанның алғашқы кезеңі басталып кетті. 15-ші қазанға дейін санақ онлайн түрде жүргізілсе, 30-шы қазанға дейін арнайы планшет көмегімен жаппай сауалнамалу арқылы өтеді. Санақ басталғанда 5 күн ішінде 600 мыңнан аса респондент сұрақтарға жауап берген. Статистика мамандары күніне орташа есеппен 90 мыңдай адам өтіп жатқандығын айтады. Олардың саны артып келеді. Соңғы мәлімет бойынша облыста 27 мыңнан астам респондент онлайн санақтан өткен. Кез келген тұрғынның келесі айдың ортасына дейін sanakgov.kz сайтында онлайн өтуге мүмкіндігі бар. Ал қазанның 15-сінен соң офлайн түрде интервьюерлердің сауалдарына жауап беріп санаққа қатыса алады. Халық санағында 91 сұрақ қаралған. Алайда азаматтардың бәрі сауалдардың барлығына жауап береді дегенді білдірмейді. Себебі санақ парақтарында шетелге кеткен немесе елге келген азаматтарға тек қана әйелдерге қойылатын сұрақтар бар. Сондай-ақ үйдің жағдайына қатысты сауалдарға тек бірінші тіркеуден өткен адам ғана жауап береді. Орташа есеппен санақ сауалдарына жауап беруге 20-25 минут қажет. Онлайн форматта санақ өтудің қолжетімділігін арттыру үшін арнайы пункттер ашылған. Олар адамдар көп жүретін жерлерде, оның қатарында ірі сауда үйлері, халыққа қызмет көрсету орталықтары, кітапханалар мен жұмыспен қамту орталықтары сияқты бірнеше нысан бар. Әр пунктке кімде болсын жақындап, жеке куәлігін ұсынып санақтан өте алады. Арнайы отырған мамандар респондентті аз уақыт ішінде тіркеп, сауалнама алады. Өскемен қаласы статистика басқармасының бас маманы Динара Байшалованың айтуынша, азаматтардың белсенділігі жоғары. Белсенділігі жақсы. Қыркүйектің бірінен басталған осы санаққа адамдар белсенді қатысып, келіп жатып, сұрақтарға жауап беріп, өздері келіп. Маңызды жайт, сайтта бір адам бірге тұратын отбасы мүшелері үшін де толтыра алады. Ашып айтқанда, сайтқа бір рет қана тіркеліп, бүкіл жанұяны қамтуға болады. Ол үшін әр адамның жеке сәйкестік нөмірі ғана керек. Бастысы, бұл уақыт үнемдеуге ыңғайлы. Мамандар мән беруге тұрарлық тағы бір мысал келтірді. Ол азаматтардың бас амандығына, жеке деректердің қауіпсіздігіне байланысты. Мәселен, кейбір тұрғындар әлеуметтік желіде бір топ адамның бірдей киім киіп, өздерінің халық санағы мәселесі бойынша келгендіктерін айтып, үйге кіруді өтінгендерін жазған. Қызметкерлер мұндайда сақ болуға шақырады. Себебі, бүгінде санақ тек онлайн жүруде. Үйді аралау деген әзірге жоқ, тек 1-ші қазанда басталады. Алаяқтарға алданып қалмас үшін сырт келбеттеріне, куәліктеріне мән берген жөн. Арнайы белгілер бар, олар көк портфельмен және қолдарында планшет бар, перепис халық санағының логотипі бар. Халық санағы логотипі бар, мойындарында көк шарфтары бар. Оларды әр санақшының куәлігі болады, куәлігінде нөмірі жазылған, аты жөні жазылған және мөрмен бекітілгені болады. Азаматтар қасын, азаматтар күмәндаған болса және алаяқ деп күмәндаған жағдайда болса, оның куәлігінде нөмірі болады, нөмірін sanakgov сайтында тіркеліп, көріп, аты жөнін күмәндаған жағдайда 1446 нөміріне қоңырау шалып білуге болады. Тоқтала кетерлігі, сауалнама сұрақтарын статистика мамандары ғана құрастырмайды. Өзге де мемлекеттік органдар тарапынан қойылған сұрақтар бар. Жалпы сауалнама блогы халықаралық ұйымдармен ұсынылады. Өйткені халық санағын өткізу әлемнің 61 елінде жоспарланған. Науқан негізінен Біріккен Ұлттар Ұйымы Ассамблеясы жариялаған 2020 жылғы халық санағы мен тұрғын үй қорының дүниежүзілік раунды аясында жалғасты. Данияр Қайратұлы, Руслан Ахматалиев, Алтай Ақпарат.